Assalomu alaykum шәкіртім. Бүгін Hakimiyattың 48 замы кітабының 11-ші қағидасы хақында сөйлеп алып барамыз. Басқа инсанлар сізге ғарезлі болуы хақында кітапта нелер айтылған, солар хақында бүгін сөйлесеміз. 1847 жылы Пруссия парламентіне 32 жаслы Отто фон Бисмарк депутат болып сайланады. Бұл жас Бисмарктың ешқандай жоралары, достары, яки бір тарептарлары жоқ еді. Жан атрапына қараса, ешкім оның достығына мұқтаж емес. Парламенттегі консервантлар, либераллар да оған ешқандай дос емес. Сол заманда Пруссияда парламентте екі партия басқарып тұрған болады: консервантлар һәм либераллар. Бұл екі партияда жүдә бір жетік күшке ие болып, хәттеки керек болатын болса, Пруссияны басқарып тұрған патша Вильгельм IV де жылаулап қойған дәрежедегі күшлі партия болады. Отто фон Бисмарксыз-ақ бұл екі партия өзінің күшіне ие. Бисмарк қандай қарарға келеді? Екі партияның қайсы біріне ағза болған жағдайда да Бисмарксыз да ол партиялар күшлі, Бисмаркқа ешқандай мұқтаждығы жоқ. Егерде қайсыдыр партияға ол ағза болғанында, сол күштің ішіне сіңіріліп кеткен болар еді. Отто фон Бисмарк өзінің шахс сипатында бір орнына ие болмаған болар еді. Бұл екі партияға да қосылмайды. Үшінші вариантты таңдайды. Яғни патшаның өзін таңдайды. Жоғарыда айтып өткеніміздей, Вильгельм IV жүдә бір әзіз инсан болады. Оның саяси көзқараслары, әрекетлері партиядан наразылықтарды келтіріп шығарады. Нәтижеде партияның басымына ұшырап қалады. Парламенттің басымында Вильгельм IV өзінің хакимиятына ие бола алмайды. Яғни айтқанда, партияның қол астындағы бір қуыршақ патшаға айланып қалған болады. Осы жағдайдан пайдаланған Бисмарк патша Вильгельмнің тарапында болады. Оның жақын достына айланады. Уақыт өтуіменен парламенттегі әрқандай бір сораулы мәселелер болатын болса, тартыстар болатын болса, Отто фон Бисмарк патша тарапта тұра береді. Тек қана патшаны қолдап қуатлайды, оның гәплерін ақылайды, нәтижеде патшаның сеніміне кіреді, тез арада министр лауазымына сайланады. Бұл жағдай 10 жыл давам етеді. 1851 жылдан 1861 жылдар аралығында Отто фон Бисмарк патша Вильгельм IV-ның ең жақын мәслихатшысы, ең жақын тараптары болып, парламентте өзінің абыройына, күшіне ие болады. 1861 жылға келіп, Вильгельм IV қаза табады. Оның орнына інісі Фридрих тақтқа отырады. Енді саяси жағдай әдеуір өзгерген болады. Фридрих Отто фон Бисмаркпенен мөнәсәбетлері жақсы болмайды. Оның ағасы шелі оған сенбейді, керек болатын болса жек көретін болады. Лекін Отто фон Бисмарк Вильгельмге қылған садықлығын, қызметін інісі Фридрихқа да давам еттіреді. Фридрих қаншелі қалемесін
Бисмарктан құтылу жолларына ұрынса да, онан ажырала алмайды. Себебі ағасы Вильгельмнің басына түскен уақия Фридрихтің де басына түседі. Яғни айтқанда, екі партия либераллар һәм консервантлардың басымына ұшырап қалады. Бұл жерде бұл екі партиядан бұны ортада қорғай білетін тек қана бір шақс Отто фон Бисмаркқа мұқтаждығы сезіледі. Жақтырмаса да, қалемесе де Отто фон Бисмарктың қызметлеріне, оның қасында тұруына мұқтаждық сезеді. Hamde Otto фон Бисмаркты бас уәзір лауазымына сайлауға мәжбүр болады. Парламент қарарларында, парламенттегі кеңеселерде салмақлы дауысқа ие болу үшін, өзінің шақсын, өзінің хакимиятын орнату үшін Отто фон Бисмарктың қызметлері жүзді ахметлі болып қалады. Яғни бір сөзбен айтқанда Отто фон Бисмаркқа ғаризлі болып қалады. Нәтижеде Отто фон Бисмарк сол дәрежеде өзінің сияси іслерін давам еттіреді, мемлекетте бірнеше реформаларды өткіздіреді. Бірлескен Германияны шөлкемлестіріп, патша Фридрихті император етіп жариялайды. Патша Фридрих император болғаннан кейін бірлескен Германияның басында император болады. Әлбетте өз нәубетінде Отто фон Бисмарк рейхсканцлер лауазымына сайланады. Рейхсканцлер дегеніміз сол апуай тілмен түсіндіргенде бас уәзір. Яғни айтқанда мемлекеттің әмме рычаглары, әмме басқару системасы оның қолында болады. Парламент, армия, суд, яки басқа мемлекеттің бір министрліктері, уәзірліктерінің әммесі бұның басқаруында қол астында болады. Енді шәкіртім, егерде сіздің басшыңыз, басылығыңыз сізге ғарезлі болып қалғанын сезіп қалса, яғни сізден бейғарез болуды қалесе, сіз де іслерін давам еттіре алacağına көзі жетіп қалса, сізден құтылмақшы болып қалса, қандай жол тұтуыңыз керексіз? Бұл уақытында біз Людовикпен болған уақиямен байланыстырамыз. Людовик 14-ші Францияның патшасының бір әзі жері болады. Оның әзі жері астрологик болжауларға сенетуін характері болады. Оның табиғаты сондай болады, астрологларға жүдә сенушең болады. Бір күшлі астролог хақында естіп қалады, оны сарайға тез келуін, тәмелеуін тапсырмай етеді. Астрологты өзінің шақси кабинетіне шақырады. Астролог жетіп келмесінен алдын сол қорықшыларға, әскерлерге тапсырмай етіп қояды. Егер бұл жақсы білімлі астролог болатын болса, қазір не болады оның алдынан болжау керек. Қазір кіріп келген уақытында мен болған сұрау беремін. Сондан кейін сіздерге мен белгі бергенімде аяқ қолына ұстайсыздар да айнадан лақтырып жібересіз. Яғни айтқанда оны өлтіресіз. Егер бұл жақсы күшлі хақиқаттан алдынан болжау қабілеті болатын болса, ол білу керек өзінің қазір өлі жағы керлігін деген тапсырманы беріп қояды. Астролог жетіп келеді, қандайдыр бір нәрсені таярлап қойғанына гуман қылады астролог. Кіріп келгеннен кейін әлбетте Людовик оған сұрау береді, сіз әмме нәрсені алдынан болжай аласыз ба дейді. Әлбетте патшам, әмме нәрсені алдынан болжай аламан. Соған жетерліше білімім, ілімім бар дейді. Әмменің тағдырын білесіз ба дейді. Білемен дейді. Кімнің қашан өлетінін білесіз ба дейді. Әлбетте білемен дейді. Болжай аламан дейді. Сіз өзіңіздің қашан өлетініңізді білесіз ба деп сұрайды. Қандай жағдайда өлетініңізді білесіз ба деп сұрайды. Сонда ол астролог айтқан екен, мен өзімнің қандай жағдайда өлетінімді білмеймін, лекін бір нәрсені анық білемін.
сізден 3 күн алдын өлемен деп айтады. Людовиктің енді қиялында не нәрседе өткенлігін өзіңіз ойлап көрің. Людовик берген тапсырмасын бекар еткен екен. Сонда етіп астролог өзінің өмірін сақлап қалған екен. Жоғарыдағы екі уақиғадан өзіңізге тиісті жұмақ шығарасыз деп ойлаймын. Қандай жолдарменен инсанларды өзіңізге ғаризли етуді өзіңіз істеп шығасыз. Саламат болыңыз.